الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء قدير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ұйымдастырып отқан бауырларымызға және осындай пайдалы ә, шараға қатысып отқан өздеріңізге алғысымды айтам. алла разы болсын алла әрбір іс ә, әрекеттеріңізге басқан қадамдарыңызға сауаптан жазсын менің тақырыбым баяндама тақырыбым жанболат имам бауырымыз айтқандай имам абу жафар тахауидің фиқ ғылымындағы орны енді бірінші кіріс беретінде кейбір ұғымдарға тоқталғым келіп отыр бұл ұғымдар осы тақырыпты та аша түсетін ұғымдар көпшілігіңіз білетін ұғымдар бірақ бір жағынан да қайталауда болады алдымен фиқ дегеніміз не біз енді имам абу ханифа имам абу жафар ат фиқ ғылымындағы орнын айтпақшымыз сондықтан фиқ ұғымына фиқ іліміне кішкене тоқталғанымыз дұрыс болады фиқ дегеніміз сөздікте білу ұғу деген мағынаны білдіреді ал шариғаттағы анықтамасы ислахи яғни терминдік мағынасы бұл яғни yani, жеке дара дәлелдерден дәлелдерден алын ә, шариғаттың амалға қатысты үкімдердің шариғаттың амалға қатысты үкімдерін ә, дәлелдерден білу дәлел дегеніміз бұл жерде құран кәрім сүннет ижма қияс сияқты шариғаттың дәлелдері бар осы дәлелдерден алынған шығарылған шариғаттың амалға қатысты үкімдерін білу енді фиқ ілімі негізгі екі саладан тұрады өзінің ішінде тақырыптар көп әрине бірақ сала ретінде өз ішінде екі үлкен саладан тұрады біріншісі усулул фиқ екіншісі фурул фиқ усулул фиқ бұл дәлелдерді зерттейді құранды зерттейді сүннетті зерттейді ижматы қиясты және де басқа да дәлелдерді зерттейді оның шеңберлерін шеңберлерін шарттарын зерттейді және сол құраннан сүннеттен шариғаттың негізгі дәлелдерінен қалай үкім шығарады оның қандай ережелері бар сол ережелерді қарастыратын ілім яғни yani, шариғаттың амалға қатысты үкімдерін шариғаттың амалға қатысты үкімдерін ә, негізгі дәлелдерден шығаруға қызмет ететін қағидаларды ережелерді зерттейтін ғылымды фиқ дейміз ал фуру ол фиқ болатын болса ол фиқ бұл бәрімізге мәлім мысалы фиқ кітаптарын алайық фиқ кітаптарын алайық қаншама мұхтасар мәтіндер бар шархтар бар мысалы да олардың барлығы ішінде не жазылған яғни тармақ мәселелер ол жерде құраннан сүннеттен қалай дәлел шығарылатындығы негізінде жазылмайды бірақ кейбір шарх кітаптарда негіздері негіздеме ретінде негіздеме ретінде мәселелерді негіздеу үшін фиқа ережелеріне жүгініледі кейбір шарх кітаптарда ал негізінде фурол фита тек қана тармақ мәселелер сол неден құраннан сүннеттен ә, және дәлелдерге жүгіне отырып шығарылған үкімдерді қамтиды ол фурол фита фурул фиқтың мақсатымен фурфиың мақсатымен усул фитың мақсаты, мақсаты екеуі бір мақсаттары бір осы екі саланың екеуінің де мақсаты бір қандай мақсаты бар шариғаттың амалға қатысты үкімдерін білу шариғаттың амалға қатысты үкімдерін білу мысалы құранда сүннетте біздің әрбір іс әрекетімізге қатысты негізгі үкімдер айтылған құранда сүннетте қайсы бір сөзіміз үшін қайсы бір амалымыз үшін алла тағаланың шариғаттың бекіткен бір үкімі бар аузымыздан қандай сөз шықса қандай мәміле жасасақ қандай іс әрекет жасасақ оның шариғатта бір үкімі бар ал енді ол үкімді кез келген адам біле бермейді құранды оқып немесе сүннетті оқыса да кез келген адам ол үкімдерді біле алмайды әрине оңай білуге білетін жеңіл жерлері бар құранның сүннеттің бірақ құрандағы сүннеттегі үкімдер біздің бүткіл іс әрекетімізді қамтымаған ғой адамзаттың осы дүниеде жасайтын іс әрекеттері бар бір бірімен қарым қатынастары бар мәмілесі бар барлығына үкімдер ол жерде айтылмаған ғой немесе құранның өзінде де сүннеттің өзінде мынау парыз мынау уәжіп мынау сүннет деген сияқты үкімдер айтылмаған сондықтан енді мынандай мәселе туындайды біздің пенде ретінде пенде ретінде біздің мақсатымыз мына нәрсені білу және мына нәрсе болу керек әрбір сөзіміз әрбір іс әрекетіміз алланың разылығына сай болу керек алланың үкімдеріне алланың дініне сай болу керек алланың қалауына сай болу керек ал енді қайсы амалымыздың алланың қалауына сай екенін қалай білеміз барлығы ә, түгел жазылмаған ғой құранда сүннетте сондықтан да ғалымдар ғалымдар құранға сүннетке және де басқа да ә, дәлелдерге сүйене отырып туындаған кез келген мәселеге Нау, алланың қалауына сай деген үкімді шығаратын сұрақ сол мәселе біздің сөздеріміз іс әрекеттеріміз алланың қалауына алланың дініне сай ма сай емес па фих пен сфитың мақсаты осы яғни yani, шариғаттың амалға қатысты үкімдерін білу бірақ мақсаттары бір болғанмен екеуінің усип кәдімгі фурул фиқтың жолдары зерттейтін мәселелері бөлек ус фи тек қана әдістемелік тұрғыдан қағидаларды ережелерді зерттейді әдістемелік тұрғыдан қағидаларды және ережелерді зерттейді ал фурул фиқ болатын болса фурул фиқ болатын болса ол сол әдістемелерге қағидаларға сүйене отырып сүйене отырып соларды қолдана отырып яғни усул ғалымдары бекіткен ережелерді қағидаларды қолдана отырып дәлелдерден амалға қатысты үкімдерді шығару. шығарумақсатыбл сондықтан да усул бұл усулды қоятын усулды бекітетін енгізетін ғалымдар бөлек ғалымдар бөлеп оларды да усули деп атайды усул ғалымдары деп атайды және сол усул ғалымдарының бекітіп кеткен енгізіп кеткен қағидаларын құранға сүннетке қолданып немесе басқа да ә, дәлелдер қияс ижма сияқты дәлелдерге сүйене отырып фиққа қатысты үкімдерді шығару ол басқа мәселе енді біз негізі тақырыбымыз имам абу джафар ат тахауидың фиқ іліміндегі орны туралы біз енді қазір фиқ ілімінің негізгі екі саласын туралы айттық сл саласы бар және фурқ саласы бар дедік имам тахауи фақи екендігі мәлім фақи екендігі мәлім яғни тек қана фақи емес жаңағы бауыржан ұстазымыз айтқандай оның ақидаға қатысты несі бар білігі бар ақида іліміне қатысты хадис іліміне қатысты жеткілікті дәрежеде білігі бар сонымен қатар ол тарихшы ғалым сонымен қатар ол тәпсірші ғалым сонымен қатар әлі фақих ғалым оның фақихтығы турасында жалпы оның өмірбаянын жазған ғалымдар өзінің табақат кітаптарында ғалымдардың өмірбаяндары жазылған кітаптарда оның фақи екендігінде айтып өтеді мысалы сәмани деген ғалым табақат кітаптарының жаңағы авторы өзің әл әнсап деген кітабында имам тахауи жайында имамын ол имам еді имам және сиқатн сенімді имам еді ақилан, яғни озық ойлы дәл одан кейін дәл оған ұқсаған бір ғалым келмеді дейді осы сутдан да келген осындай сөз бар фақихан деп оның фақитығын айтқандығын фақи екендігін айтқан нелер бар мәліметтер бар Таласыз. бірақ енді фақи екендігі белгілі ал енді ханафи мазхабында ханафи мазхабында фақи ғалымдардың дәрежелері бар дәрежелері бар жалпы имам тахауидің мұштахид ғалым екендігі талассыз имам тахауидің мұштахид ғалым екендігі талассыз мұштахид дегеніміз не мұштахид дегеніміз кім мұштахид дегеніміз ол шариғаттың амалға қатысты үкімдерін шариғаттың амалға қатысты үкімдерін ә, дәлелдерден шығаруға жететін білігі бар ғалым мұжтахид деп шариғаттың амалға қатысты үкімдерін дәлелдерден шығаруға құранға қарап сүннетке қарап және басқа да дәлелдерге қарап сол жерден шығаруға білігі жететін былайша кезде иштихадтың шарттарын бойында толық қамтыған ғалымды мүштахид деп атаймыз имам тахауи мштахид ол талассыз бірақ мужтахид ғалымдардың өздерінің несі бар дәрежелері бар мужтахид ғалымдардың өзінің дәрежелері бар фақи ғалымдардың ғылыми санаттарына қарай дәрежелері бар бұл ханафи масхабындағы жалпы ғалымдардың дәрежелерін ең алғаш сол ғылыми санаттарына қарай жіктеп қалыптастырған ғалым ибн камал паша деген ғалым ханафи мазхабының ғалымы ибн камал паша деген ең алғаш болып ол кісі ханафи мазхабының ғалымдарын ғылыми санаттарына қарай жіктеген ғалым болып табылады ғалымдарды жеті санатқа бөлген ол кісі ғалымдарды жеті санатқа бөлген біріншісі әл муштахид фишара немесе әл муштахид мутлақ деп атайды шариғатта мужтахид немесе абсолютті мужтахид деген сөз яғни бұл ешбір имамға тәуелді емес мынау құраннан сүннеттен үкім шығаруда және сол үкім шығарудың әдістерін қағидаларын енгізуде ешбір имамға тақлид жасамайды ешбір имамға тақлид жасамайды Усул ережелерін өзі енгізеді мұндай имамдарды мұндай имамдарды бұндай дәрежедегі ғалымды осы санатта ғалымды әл муштахид әл мутлақ дейді немесе әл м бұларға мысал ретінде имам абу ханифаны имам шафииді имам малик имам махамадты мысал ретінде келтіреді бұлар осулда да және фурух мәселесінде де ешкімге не қылымайды тақлид жасалмайды жасамайды мазхабтың негізін қалаушы кісілер осылар сосын және бұл имамдардың мұштахид имамдардың осы мұтлақ мұштахид имамдардың айтқан сөздері тұжырымдары мәзһаб болып табылады бұлдан басқалардыкі мәзхаб болып табылмайды мысалы ханафи мазхабы шафи мазхабы деген кезде малики мазхабы деген кезде бұлар демек иштихад мұтлақ мұштахид дәрежесіне жеткен ғалымдар сондықтан да олардың көзқарастары не болып саналады мазхаб болып саналады имам абу юсуфтың немесе имам мұхаммедтың я болмаса шафидің басқа шәкірттердің мазхабтары жоқ өйткені олар не емес шариғатта яғни мұтлақ мұштахид дәрежесінде емес әрине ол таласты мәселе таласты мәселе оған да қазір түсіндіреміз оны мәселені де екінші дәреже екінші саты әл муштахид фил мәзхаб мазхабта мұштахид делінеді де бұлар фұруқ мәселесінде жаңа жоғарыда айттық қой фұруқ мәселесінде өз беттерінше жеке дара тәуелсіз түрде иштихад жасай алады фұруқ мәселелерінде құранға қарап сүннетке қарап қияс жасап я болмаса жаңағ дәлеліне сүйеніп өз беттерінше тәуелсіз жеке дара не істей алады иштихат жасай алады бірақ усул мәселесіне келген кезде усул мәселесіне келген кезде масхабтың имамына қарама қайшы әрекет жасай алмайды усул мәселесіне келген кезде боған имам абу юсуфты имам мұхаммадты Не сейді, мұсал кертеді, Усулда, олар, үзері, не Üшінші, имам зуфарды неседі мысал ретінде келтіреді ибн камал баша себебі осылда олар имам абу ханифаның ұсылымен жүреді кіммен өздері жеке бір ұсыл не алмайды енгізбейді үшіншісі әл фил масаил мәселелерде итихад етуші ғалым имам тахауи әл имам тахауиді ибн Камал паша осы санатта мысал ретінде келтірген имам тахауиді демек ибн Камал пашаның тұжырымы бойынша тұжырымы бойынша имам тахауи ол әл муштахид фил мәсәил яғни мәселелерде истихад ете алатын мәселелерді истихат етуге білігі жететін не ғалым болып табылады бұл ғалымдардың ә, санатын немесе бұл ғалымдардың ғылыми дәрежесін былай деп шектеп айтады усулда да фурухта да мазхаб имамына қарама қайшы амал жасай алмайды немесе иштихад жасай алмайды имам абу ханифа бір мәселе жөнінде егер иштихад жасап оның үкімін айтып қойған болса мәселеде муштахид болған ғалымдар мазхаб имамының және фрна қарама қайшы не істей алмайды үкім ижтихад жасай алмайды дейді бұлар тек қана имам абу ханифадан имам абу ханифадан фәтуа айтылмаған фәтуа жетпеген оның ижтихады болмаған мәселелерді не істей алады ижтихад ете бұлар құранды жақсы біледі сүннетті жақсы біледі былайша кезде мша ғалымның шарттарын бәрін толық бойларында қалыптастырған қамтыған ғалымдар қамтыған ғалымдар бұл ғалымдар имам абу ханифадан келмеген фәтуа келмеген мәселелерді не істей алады жасай алады одан кейін төртінші табақа бесінші алтыншы жетіге шейін барады жетіге шейін барады енді имн Камал пашаның осылай жіктеуі жіктеуі кейінгі мутахир ғалымдардың көпшілігі тарапынан қолдау тапқан كشل تاربنان قولو تابقا مساله تاقيود دين ابو القدير التميمي لجن غالم طبقات السنيه في تراجم الحنفية لجن ايل يمبكتن اختر تاقيود دين ابو القدير التميمي هو تقسيم حسن جدا وهو تقسيم حسن جدا яғни бұл кімнің ибн Камал пашаның ғалымдарды ғылыми санаттарына фақихтарды ғылыми санаттарына қарай осылай жіктеуін бұл өте жақсы бір жіктеу деп не алған айтқан сонымен қатар ибн абидин ханафи үлкен ғалымдарының бірі ибн абидин өзінің шархмуфтидеген кітабында ибн камаль пашаның осы жеті топқа ә, санатқа бөліп жіктеуін кітабында берген оған қатысты ешқандай қамент, комментарий айтпаған бұл оның сол жіктеуді құптағандығын көрсетеді сонымен қатар бұны ол Раддул мұхтар деген кітабында да берген бірақ кейінірек келе кейінірек келе бұл жіктеуге қайшы пікір айтқандар немесе оған сын айтқан ғалымдар да бар сол сын айтқан ғалымдардың сөздері имам тахауидің да фи ғылымындағы орнымен тікелей қатысты кафауи деген ханафи масабының ғалымы ол негізінде табақатул фуқаха фақихтардың ғылыми санаттарын жетіге емес беске бөлген ибн камал баша жетіге бөлсе кафауи беске бөлген бірақ негізінде кафауи мен ә, кімнің ибн Камал пашаның жіктеуінде ешқандай айырмашылық жоқ тек қана кему ғана бар кафауи әл муштаид әл мұтлақ дегенді жіктеудін алып тастаған бірінші табақа деп имам абу юсуф пен имам мұхаммадтардан зуфардан бастаған бірінші табақа деп кафауидің жіктеуінде не жоқ әл муштаид әл мұтлақ деген санат жоқ сосын жетінші санат жоқ ибн камал пашада айтылған жетінші санат бар ол итихад жасай алмайды Иштихат жасай алмайтындар әрі тахриж да таржи та тәмиз жасай алмайтын ғалымдар жоғарыда айтылған алты ә, санатта айтылған біліктің ешбірі жоқ ешбірі жоқ тек қана олар не ә, имамдардан келген барлық риуаяттарды жинай беруші басқаларға жеткізе беретін адам оның ішінде әлсізі бар ма күштісі бар ма оларды ажырата алмайды қолдарына не түссе соның бәрін басқаларға неқылатын жеткізе беретін адамдар нақала дейді бұны наал яғни Ән, жеткізушілер дейді жетінші табаада ә, бұлар қауіпті екендігі айтылады бұлардың қауіпті екендігі айтылады енді кім кәфауи бұл жетінші табағала ә, ибн камал пашаның жетінші табақада айтқан осы санатты неғылмаған өйткені бұлар фақих емес Ләкнауи деген ғалым ханафи масхабының абул Хасанат, абул хай Абул Хасанат мұхаммад абдул хай әл ләкнауи деген ханафи мазхабының ғалымы ол кісі имам тахауиді мұтлақ мужтахид дәрежесіндегі ғалым деп қарастырады мұтлақ муштахид мұтлақ мұштахид деген баған жоғары айтқан едік қой біз яғни усулда да фурухта да ешкімге тақлид жасамайтын өз бетінше жеке дара не істейтін иа жасайтын енді мұтлақ мұштаһидті екіге бөліп қарастырады мұтлақ мұштахидтің өзін екіге бөліп қарастырады мұтлақ әл муштаһидл мутлақу әл мустақил әл муштахидл мутлақу әл мунтасиб әл муштаһидл мұтлақу әл мұстақил деген имам абу ханифа имам шафи имам малик имам ахмад сияқты олар усулды да фурухты да өздері енгізеді және ешбір имамға не неқылмайды өзін телемейді жақызбайды. мен мына мына имамның мазхабындамен өзі не алмайды, жатқызбайды ал муштахид мутлақ әл мунтасид болатын болса ол усулда да жеке дара өзі иихад жасайды және фурухта да жеке дара әрекет жасайды бірақ өзін не бір имамға жатқызады мен осы имамның мазхабынанмын деп бір мазхабқа жатқызатын имам тахауи осы мунтасиб әл мутлақу әл м мутлақ мунтасибтн деп айды. өйткені біз имам тахауидің кітаптарын оқитын болсақ оқитын болсақ осулда да фурухта да оның имам абу ханифаға тақрид жасамаған керісінше оларға кереғар итихат жасаған жерлерін көреміз дейді керісінше имам абу ханифаға да имам абу юсуп имам мұхаммадтарға да үш имамның үшеуіне де кереғар истихад жасаған жерлерін оның кітаптарынан не істейміз көреміз дейді демек демек ол оларға мәсап имамдарына кереғар истихад жасаған болатын болса олардың таңдаған фәтуаларына олардың жағы истихаттарына ә, қарама басқа бір фәтуаны истихад ә, жасап басқа бір үкімді таңдаған болатын болса демек ол ә, мұтлақ мүшаидне дәрежесінде негізінде шихабуддин әл деген ғалым бар ханафи масхабының ғалымы ол ғал қазандық татар ғалым ол кісі имам ибн камал пашаның жоғарыда айтылған жеті санатқа бөліп жіктеген жіктеуі бар ғой соған ә, алғаш болып сын айтқан ғалымдардың бірі болып табылады әрине ол жеті топқа ә, бөліп жіктеуін емес сол топтарға орналастырған ғалымдарды орналастыруына қатысты сын айтады мысалы имам абу юсуфты имам мұхаммадты әл муштахид фил мәзхаб деген санатқа қоюын сол санаттан деп айтуын не қылады сынайды имам абу юсуф имам мұхаммад бұлар не не дейміз кімнен имам шафиидан имам маликтен ахмад ибн хамбалдан кем не емес муждаид емес ә, тіпті имам шафиидің өзінің шәкірттерінің сөздері бар Абу бәкір қаффал Абу Али ибн хайран сияқты ғалымдар бұлар шафи мазхабына ә, мазхабының ғалымдары саналады олардан сендер неге имам Шафииді тақлид жасайсыңдар деген кезде біз имам Шафииді тахлид жасамаймыз деген оның мен біздің ойымыз бір жерден шықты дейді яғни yani, оның итихадымыз мен біздің ижтихадымыз не қалды бір жерден шықты дейді сәйкес келді дейді сондықтан ә, біз имам Шафииді тахлид жасаған адам сияқты болып көрінеміз дейді негізінде біз тахлид жасамаймыз дейді демек осыны мысал ретінде келтіріп маржани айтады кімде имам тахауидың да иштихаттары және имам абу ханифаның ұсылын қолданған болатын болса ұсылын қолданған болатын болса ол усылға көзін жұмып оның ақ қарасын ажыратпай сол усылмен жүргендігін білдірмейді дейді имам абу ханифаның егер ұсылымен жүрген болатын болса не nee үшін жүр онда ол зерттеген қарастырған соның дұрыс екендігіне көз жеткізген сосын барып сол ұсылды не қылған дұрыс деп қабылдаған ал бұл не болып саналмайды тақид болып саналмайды сол себептен де имам тахауи ол ә, мұтлақ мұштахид дәрежесіндегі ғалым одан төмен түскен күннің өзінде де әл, мұтлақ мүштахид болмаған күннің өзінде де әл фил мазхаб әл мтадфил мәсәб болады дейді яғни ұсуда имамға қарама қайшы иштихад жасай алмайды бірақ фуруқ мәселесінде фуруқ мәселесінде ешкімге тәуелді емес жеке не иштихад жасай алатын ғалым муштад фил мәа махабтағы дәрежесіндегі ғалым дейді ал одан төмен түспейді дейді яғни ибн камал башаның айтқанындай әл муштаид фил мәсәил емес дейді мазхабта муштахид яғни имам абу юсуф пен имам ә, мұхаммадтың дәрежесіндегі ғалым деп санайды захид Ал каусари захид Ал каусари тахауиды мутлақ мужтаид дәрежесінде деп есептейді захид ал да ханафи масхабының үлкен ғалымдарының бірі ол өз сөзінде былай дейді ол яғни тахауиді айтып жатыр ол, өзін имам абу ханифаның мазхабына жатқызып жүрсе де ақиқатында мұтлақ мүштад дәрежеге жеткен ғалымдардан саналады дейді мұны әл ишфақ әл ахаи талақ деген кітабында айтады шамдық ғалым саид хауа деген осы заманауи ғалымдарға жатады ол кісінің де әл мәтхал иләл мазхаб әл ханафи деген кітабы бар әл мәтхал илл мазхаб л ханафи деген кітабы бар сол жерде де ханафи масхабының фахихтарының жағы ғылыми тұрғыдан санаттарының жіктелуіне тоқталады ибн кәмал пашаның сол жердегі жіктеуін келтіреді және соған сын айтқан ғалымдардың пікірлерін де береді және ол кітабында мына мәтінді келтіреді келтіредімасхабта муштахид саналатын көптеген фақихтар бар шын мәнінде الذين يوافقون الإمام في الأصول أصول مسألة إمام من مسحب من جربة ويخالفونه في الفروع الفروع مسألة بسنة جيكي درجة جيكي درا إشي خرج تويل من هؤلاء صلار دمبرة أحمد بن محمد ابن سلام أبو جعفر الطحاوي إمام الطحاوي يعني مسحب تا مشتهي درجة عده ابن كمال باشا من المجتهدين في المسائل ابن كمال باشا ونا مسائل لدي مجتهد إسبتدا ولكن تصانيفه الكثيرة ومخالفاته الكثيرة للإمام ونم كبتين كتاب ترى جنة كبتين لدي إمام غا قرما إمام إجتهدنا قرما قايشة флсл ұсылда болсын ал фурухта болсын тәдулу көрсетеді дәлел болады мұтлақ мунтасиб мүштахидтерден екендігін көрсетеді фәл егер ол бұл дәрежеден де түсетін болса ондай емес дейтін болсаол мәзхабта мш ғалымдардан дейді өйткені оны кейбір ғалымдар имам абу пен мұхаммадтің дәрежесіндегі ғалым деп есептейді міне осы жерде айтылған берілген деректерден бәріміз байқап отырмыз имам жалпы имам тахауи имам тахауи ол муштахид ғалым бірақ мұжтахид дәрежесі үш сатыдан тұрады Мүтлак, әл мұштайд мұтлақ әл мұштайд л және әл мұштайд фил мәсәл осы үшеуінің қайсында орналасатындығы туралы не бар ғалымдар асында ихтилаф бар ибн кәмал паша оны санаттағы муштаид ғалым деп есептесе көпшілік ғалымдар кәусари ләкнәуи және дихләуи сияқты ғалымдар оны мұтлақ мүштаһид деп есептейді ләкнауидің өзі де егер мұтлақ мүштахид демеген күннің өзінде де имам абу юсуф және имам мұхаммад сияқты неде мазхабта мүштахид деп есептейді әрине имам абу юсуфе мұхаммадтың өзін абу ханифаның деңгейіндегі мұтлақ муштахид бірақ мунтаси соның мазхабымен жүретін мүштахид ғалымдар ретінде көреді имам тахауидің жаңа бауыржан ұстазмым айтып өтті әл мұхтасар деген мұхтасарт тахауи деген фиқтабы бар фиқ бар ол жерде имам тахауи мен имам абу ханифаның имам абу юсуфтың имам мұхаммадтың иштихаттарын жинақтадым дейді яғни ә, білмей қалуға болмайтын тастап қоюға болмайтын өте маңызды имам абу ханифаның имам абу юс имам мұхаммадтың иштихаттарын не қылдым дейді жинадым дейді алладан сауап тілеп дейді сол кітабында сол жерде сол мұқтасар кітабында имам тахауи зерттеген ғалымдар өздерінің мақалаларында диссертацияларында жазады енді ол жерде көбінесе ен, мақсаты Имам Абу юс имам абу ханифаның имам абу юст и мұхаммадтың итихаттарын беру ғой ол жерде сол жинақтау ғой әрі бұл кітап ханафи мазхабындағы ең алғашқы ә, мұқтаса кітаптардан саналады ең алғашқы мұхтасаіа саналады ә, тіпті имам абу ханифаның имам абу Юстың, имам мұхаммадтың ижтихаттарын ә, кейінгі нәсілге кейінгі ұрпаққа жеткізген ең сенімді кітаптардан да болып бұл, бұл. осы кітапта осы кітапта ә, көпшілігінде имам абу юсуф имам ә, мұхаммад және масхабтың имамы абу ханифаның фатуаларына, нестеген, көптегі көптеген солардың иштихаттарынан шықпай солардың иштихаттарын фатуаларын не мақұл көрген сонымен қатар имам абу ханифаға да имам абу юсуфқа да имам мұхаммадқа да қарама қайшы кереғар иштихат жасаған жерлері де бар өзінің көзқарастарын айтқан жерлері де бар енді ол жерде дәлелсіз жазылған кітап өйткені мұхтасар мәтіндердің мақсаты ол жерде дәлелдер емес тек қана негізі қаймақтарын ол жерде беру болып саналады имамдар арасында таласты болған мәселелердің жетпіс бес пайызында имам абу юспени мұхаммадтың фәтуаларын басшылыққа алып қалғанында ол қалғанында имам абу ханифаға қарама қайшы фәтуаларды не алған, таңдаған мысалы имам абу юсуфтан имам мұхаммадтан имам абу ханифадан бір ә, біріне бір мәселеде бірнеше мәселеде қарама қайшы фәтуалар келген болатын болса солардың ішінде 75 бес пайызында имам ә, абу юс мұхаммадтың несін фәтуаларын негізге алған және оның тұсында да олардың фәтуаларын айтпай өзінің несін истихадын сол жерге жазған де уақыт өте келе имам абу ханифаның иштихаттары фәтуалары кейінгі ғалымдардың арасында таңдауға ие болды имам тахауидің мұхтасар мен одан кейінгі мәтіндерді салыстыратын болсақ мұхтар бар канзудақа бар вуйқоя бар мысалы сол мәтіндерді әл мәма Бар, бар сол кітаптарды мәтіндерін мен мұхтаау тахауидің мәтінін салыстыратын болсақ имам тахауи ең алғашқы мәтіндерден саналады дедік қой ол жерде жетпіс бес пайызында яғни ғалымдар арасында ихитолған мәселелердің жетпіс бес пайызында имам абу мұхаммадтың фәтуасын таңдаған болатын болса кейінгі мәтіндерде болса керісінше имам абу ханифаның фәтуаларын не басшылыққа алған кейінгі мәтіндерде және имам абу ханифаның фәтуалары басшылыққа алынған мәтіндер мұғтабар болып кеткен әл муту мтабара мысалы төрт кітап бар төрт мәтіндер бар олардың көпшілігі де имам абу ханифаның нелері иихатар алған негізге алынған сондықтан бұл жерде біз ненің өзгергенін көреміз алғаш имам тахауи нені имам Абу Юсту и мұхаммадтың фәтуаларын негізге алған болатын болса ихтилты мәселелерді, ал кейінгі мәтіндер имам абу ханифаның э, нелерін негізге алған э, итихаттарын негізге алған және соны басшылыққа алған енді бұл нені көрсетеді э, имам тахауидің өзінің жеке дара мұтлақ дәрежесіндегі фақи екендігін де көрсетеді яғни имам абу ханифаның э, көзді жұмып ә, дәлелдерін зерттеместен тек сол фәтуаларды ала беретін ғалым емес өзінің белгілі бір дәрежеде жаңағы несін ғылыми білігін жетілдіріп жеке дара құраннан сүннеттен үкім шығара алатын бір ғалым екендігін көрсетеді имам тахауи Шафии масабына, ханафи масабына өткен ғалым себептерін де айтты себептерін де айтты жаңағы нағашысына ренжігені сияқты енді оның әлсіз екендігі айтылып отыр ғой немесе нағашысының көбінесе қарап қалса жаңағы ханафи мазхабын ақтарып отыратындығын мәселелердің жағы шешімін сол ханафи масхабынан көріп отыратындығы сол сияқты нәрсе себептер бар да бірақ негізгі себеп негізгі себеп ол мұжтаһид ғалым болғандықтан мұжтаһид ғалым болғандықтан және ә, қай усулдың қай усулдан артығырақ екендігін Ә, кімдердің итихатарының ә, ақиқатқа көбірек жақын екендігін біле алатын ғалым болғандықтан не алан, таңдаған сондықтан мына мәселе өте маңызды жай бір адамның жай бір адамның бір тастап келесі мазхабқа өтуі аса бір маңызды нәрсе емес бірақ бір ғалымның мүштаһид дәрежесіндегі мұтлақ ғалымның бір мазхабты тастап келесі мазһабқа өтуі бір мазхабты басқалардың артық санауы бұл өте маңызды нәрсе мән беретін нәрсе болып табылады осымен өзімнің сөзімді аяқтаймын тыңдағандарыңызға алла разы болсын